Арыс қаласының балалары Ақмола облысының лагерлерінде тегін демалады. Бүгінде облыс аумағында орналасқан балалар сауықтыру орталықтары 250-ге жуық баланы қабылдауға дайын. Алдағы уақытта бұл көрсеткіш ұлғаюы да мүмкін. 100 орын Көкшетау қалалық білім бөліміне қарайтын мекемелерге тиесілі. Сонымен қатар қалалық білім беру жүйесінің 4000-ға жуық қызметкері бір күндік жалақыларын зардап шеккен жандарға көмек көрсетуге аудару туралы шешім қабылдады. Осындай ізгі ниетті облыс орталығының басқа да ұйымдары мен кәсіпорындары көмек көрсетуге әрекет жасап жатыр. Арыстағы ағайынға жәрдем жолдау үшін арнайы штабта жұмысын бастаған. На нашем балансе находится два загородных дотс. Бізде қала сыртындағы екі балалар сауықтыру орталығы бар. Атап айтсақ, Чайка және Сокол балалар сауықтыру лагері. Бұлардың әрқайсысы 50 баланы қабылдайтын болады. Чайка балалар сауықтыру орталығына келушілердің бірінші легі 6 шілдеге жоспарланған. Ал Сокол орталығы 12 шілдеден бастап қабылдайды. Балалардың жас ерекшелігі әлі белгісіз. Бұл мәселемен Ақмола облысы әкімдігі жанынан құрылған штаб айналысатын болады.